Тәуелсіздік бақ мереке мәйегі елдігіміз тірегі. Баяндылығын тілей соғады әр қазақтың жүрегі. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын аяқ бастық. Құтты болсын ағайын. Амандықтарыңызды тілеймін аптаның айшықты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Ел тәуелсіздігіне 29 жыл. Салтанатты жиын өтіп, еңбегі салмақтылар марапатталды. Ұмытылмауы, ұлықталуы шарт. Алакөлде 90 көтерілісіне қатысқан жалпы жастарға құрмет стелласы орнатылды. Тәуелсіздік тойына тарту. Алматы облысы аумағында бірнеше әлеуметтік нысандар ашылды. Тұрғын үйлер қолданысқа берілді. Мүмкіндіктері артты. Облыстық ауруханаға заманауи компьютерлік томография орнатылды. Жетісулық аналар жарады. Тәуелсіздік күнінде 150 нәресте жарық дүние есігін ашты. Тәуелсіз еліміз, ұланғайыр жеріміз бар. Біз бақытты ұлтпыз, бағалай білелік. 1991 жылы 16 желтоқсанда кеңестер одағынан оқшау өз шаңырағымызды тіккен едік. Тәубә, 29 жыл ішінде көне түріктің көк бөрілі байрағы әлемге танылды. Біріккен ұлттар ұйымының төрінде желбіреді. Ұлт ұранын айналған ән ұранымыз, ұлт мөріне айналған ел таңбамыз бар. Қазақ елінікі деп шекарамызға қазық қағып шықтық. Арқа сүйер ата заңымызды өрге, өзгенің есігінде жүрген ана тілімізді төрге шығардық. Ел ішінен жаңа астанамызды салдық. Ел болып Алашорданың 100 жылдығын атап өттік. Қоғамды рухани жаңғыртып, қазақ әліпбиін латын қарпіне көшіруді бастадық. 15 ғасыр бұрын ежелгі түркі жазба ескерткіші күлтегінде жазылған мәңгілік ел ұғымы жаңғырып, ұлттық идеяға айналды. Тәуелсіздік халыққа қанат бітіретін құндылық. Мұндай баға жетпес байлық кез келген халыққа бұйыра бермейді. Құрметті қазақстандықтар, отандастар, әр елдің ең ұлы, ең қастерлі мерекесі бар. Біз үшін ол тәуелсіздік күні. Бүгін біз сол тәуелсіздіктің 30 жылдығына қадам басып отырмыз. Бұл жұртымыз үшін мерейлі белес, зор қуаныш. Еліміздің жаңа дәуірі, жарқын жетістіктеріміздің жаңа кезеңі. Қазақстанды өркениетті 30 елдің қатарына қосу үшін аянбай қызмет етуге шақырамын. Осынау айтулы мерекеде сіздердің шаңырақтарыңызға шаттық пен береке тілеймін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Тәуелсіз біз, тәубә, салиқалы саясаты, бейбіт ұстанымы, тұрақты экономикасы, ынтымақты елі, ұлан байтақ жері бар мемлекет біз. Әлем санасар, сыйласар. Тәуелсіздік күнінде ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың атына тоқтаусыз түскен құттықтау жеделхаттары айғақ. Қытай Халық Республикасының төрағасы бастапты, Жапония императоры, Сауд Арабиясының королі, Ұлыбритания патшайымы тағы басқалар қостапты. Ресми ақордаға 40-тан аса мемлекет басшылары қуанышымызды бөлісіп, тілеуімізді тілесіп, жеделхаттар жолдапты. Мұның сыртында халықаралық әлемдік деңгейдегі ұйымдардан түскен құттықтаулар да бір төбе. Ақетіл тілектер, ақжарма пейілдер, тоғы тері ел тәуелсіздігінің баяндылығы. Қабыл болғай, ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың да тілек төркіні осы. Барша отандастарымызды тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Келесі жылы ел тарихының мерейлі 30 жылдығын атап өтеміз. Біз бірлігі бекем, іргесі мығым елміз. Қасиетті отанымыз, тәуелсіз Қазақстанның игілігі үшін еңбек ету қастерлі парызымыз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Еңбегіне қарай өнбегі аптада Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен тәуелсіздікті нығайтуға айрықша атсалысқан бір топ отандасымыз мемлекеттік наградалармен марапатталды. Еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан азаматтарға еңбек ері, отан, барыс, еңбек даңқы, құрмет, достық ордендері және бірқатар құрметті атақтар табыс етілді. Мерейі артқандар қатарында Қазақстан Республикасының премьер-министрі, үкімет басшысы Асқар Мамин мен Алматы облысының әкімі Амандық Баталыптар бар. Қос тұлға Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев орденімен марапатталды. Атаулы орденді айрықша құрметін танытып, Нұрсұлтан Әбішұлы омырауларына өз қолымен тақты. Еңбек ер атандырады деген осы. Баталық Амандық Аббасович, вас всегда отличали профессионализм, трудолюбие, целеустремленность. Много лет работаете акимом Алматинской области,
которые именно во времена вашей работы под вашим руководством показал хорошие результаты. Вы пользуетесь поддержкой жителей региона, которые ценят вас за труд во благо области и нашей страны. Еліміздегі ең ұлық мереке тәуелсіздік күнімен барша отандастарды, жетісулықтарды Алматы облысының әкімі Амандық Баталов та құттықтады. Мерекелік құттықтауында қашанда тәуелсіздік киелі құндылығымыз, ынтымақты ел болу асыл мұратымыз, өркениетке қадам басу басты бағытымыз. Осы жолда жетістіктердің кілті табыстың тетігі болған татулықты тұғыр етіп, еселі еңбекпен тәуелсіздікті одан әрі нығайтуға барша қазақстандықтармен бірге жетісулықтар да үлес қоса береді деген сенімдемін деп жазды. Соңында жетісулықтарға ақеділ лебізін жолдады. Дендеріне саулық, бастарына амандық, бейбіт өмір, береке мен бірлік тіледі. Еліміз тыныш, болашағымыз кемел, тәуелсіздігіміз баянды болсын деп жазды. Тәуелсіздік күніне орай Талдықорғанда салтанатты жиын да өтті. Қуантып көпті. Еңбегі орасан 70-тен аса жетісулық марапатталды. Кәмшат Мұхамеджан топтасын. Бағасы ештеңемен өлшенбейтін, салыстыруға келмейтін теңдесіз бір бақыт бар. Ол азаттық. Қазақтың бақытқа жеткеніне міне 29 жыл. Азаттық қазаққа ғажап құт сыйлады. Ширек ғасыр ішінде Қазақстан жаңа әрі жас мемлекет ретінде өзін қалыптастырды. Шекарасын шегендеді, төл теңгесін айналымға енгізді, әнұранын асқақтатты. Тәуелсіздік жылдарында жеткен жетістіктерде жетісулықтардың да қосқан үлесі мол. Бір қатарын аймақ басшысы Амандық Баталов тізіп берді. Тәуелсіздік бабалардың арманы мен аманаты, халықтың ең киелі құндылығы, елдің үкілі үміті мен сенімі, күш жігерінің сарқылмас көзі. Осы уақытта түрлі қиындықтар мен сынақтардан өттік. Қазақ елін төрткүл дүние танып, барша әлем мойындады. Тәуелсіздік тарихының әр парағында елбасымыздың Шан теңіз ембегі жасампас істері жатыр. Азаттықтың таңында алшаң басқан әр қазақ баласы өткен күннің қасіреті мен қасиетін білет, жете түсінеді. Егемендік оңай келген жоқ, тәуелсіздік ашы термен келген тәтті жеңіс. Төгілген қан өлмеген жігердің жемісі. Бейбіт күннің бағасын әр қазақ білуі керек. Алматы облысының әкімі осылай деді. Рухы асқақ, тұғыры биік, ел тәуелсіздігіне 30 жыл толады. Бұл біздің жас мемлекетіміз үшін үлкен тарихи белес. Тарихты жоғалтпай, өткен мен бүгінге кемел келешекке қызмет ету баршамыздың міндетіміз. Жарқын болашаққа бет алған мәңгілік еліміздің мерейі үстем болсын. Тәуелсіздікті нығайту жолындағы атқарылған еңбектер ескерусіз қалған емес. Осыны ұлытой қарсаңында жылда қалтқысыз қызмет істеген ел азаматтарына ерекше құрмет көрсетіледі. Биылда сол дәстүр үзілмеді. Президент жарлығымен 72 жетісулық марапатталды. Орден медальдар кеуделерінде жарқырады. Атақ марапаттарды облыс әкімі өзі табыстады. Алғашқы төрттік еңбек даңқы ордені. Үшінші дәрежелі бұл марапатты Қайрат Елемесов, Дәулет Намазбаев, Ақан Хайрулин иеленді. Талдықорған қаласында лактис сүт зауытында шопыр болып бастаған. Сүт дайындадық, сүт тасыдық, әр жерден ауыл-ауыл, аудан-ауданнан, кішігірім нелерден, шағын кәсіпкерлерден енді қай марапат алып жатырмыз. Көңіл күйім өте жоғары, шынын айтса қобалжудамын. Енді қалай айтсам екен, енді еңбегімізді бағалап жатқанына мыңда бір рахмет. Әлима Көппаева, Ақшабай Керімбеков, Қойымчан Омаров, Айдар Башбаев бастаған тағы бір топтың мерейі тіптен тасыды. Ел құрметіне бөленіп, еңбегімен еленіп жүрген бұл азаматтар құрмет орденінің егерлері. Қатарында 40 жылдан аса қаладағы мәдениет саласында үздіксіз қызмет қылған еңбек ардагері Дина Нұрғалиева да бар. Үлкен марапат алып отырғаныма бүткіл бұл жалғыз менің ғана еңбегім емес, біздің Талдықорған бұрынғы Алым қазіргі Алматы облысының тұрғындарының барлығының қуанышы деп ойлаймын. Мен сияқты ардагерлердің еңбегін бағалап, істеген азынаулақ еңбегімізді бағалап, біздерге осындай құрмет көрсеткен үшін Қазақстанның қазіргі тәуелсіздік күніменен бүткіл Алматы облысының тұрғындарын құттықтаймын.
Тағы 18 адамның еңбегі ерекше бағаланды. Ерен еңбегі үшін медаліне лайық деп танылғандар тізімінде Райымбек аудандық аурухана башысы Жантас Нұрланұлы, Талдықорған көркейту жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің башысы Владимир Оңалбайұлы, облыстық мәдениет архивтер құжаттама басқармасының башысы Мәрлен Көлбаев, аудандық Алакөл ауданы Беков шаруа қожалығының жетекшісі Алпаш Ахметұлы бар. Тәуелсіздік таңында жетісу жері тоқтаусыз дамып келеді. Қайсаласын алмасаң да оң көрсеткіштерге ие. Елбасы тапсырмасына сәйкес қант қызылшасын өсіру қайта жаңғырып, тоқтап тұрған ақсу, көксу қант сауыттары іске қосылды. Бұның бәрі аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуы, қоғамдық өміріне белсене атсалысқан азаматтардың арқасы. Үшеуінің бүгін еңбегі жоғары бағаланып, Қазақстан Республикасы президентінің құрмет грамотасы табысталды. Олар Ермек Келемсейіт, Серік Мұқанов пен Римма Салықова. Жыл сайын тәуелсіздік тойында табысталар тағы бір марапат бар. Ол облыстың құрметті азаматы атағы. Бұл тізімді бүгін Қазақстан Республикасы парламент сенат депутаты Ләззат Сүлейменова, белгілі кинорежиссер Талғат Теменов, кәсіпкер Бауыржан Оспанов, еңбек ардагері Елеусіз Сұлтанғазиев толықтырды. Туған жердің төріне келіп кеудесіне жарқырай орден тағу жетісулық халық қалаулысы үшін зор мәртебе, жауапкершілік екенін айтып өтті. Алматы облысының құрметті азаматы болу атағы мен үшін өте биік атақ, өте жоғары атақ, бұдан жоғары атақ жоқ. Сондықтан да осындай үлкен биік атаққа алуға ықпал еткен Аман Ғабасұлы өзіңізге, облыстық мәслихаттың депутаттарына, барлық жетісу жұртшылығына үлкен ризашылығымды білдіріп, тағы да бір басын дегім келеді. Мен әлемнің 80 елінде болған екем, бірақ мен үшін ең қасиетті жер ол осы Талдықорған қаласы. Өзімнің өнер жолымда сахнада, театрда бастап едім. Қонышымыз құтты болсын, қадірлі ағайын. Осы жерге мен қашанда сағынышпен келем, жүрегім тербеніп келеді. Бүгінде осы Алматы облысының құрметті азаматы, мен жалпы осы жерге кірген кезде тебіреніспен келем, өйткені осы атақты алмасам да өзімнің Алматы облысының туғаныма мақтанам. Мәртебесі асып мерейі тасығандардың жадында бұл тәуелсіздік тойы мәңгі сақталады. Бір емес көп жылдық қызметтің жемісі. Кеште марқайып отырғандар көңілін өнерпаздар көтерді. Әнмен шашу шашты, ізгі тілектерін арнады. Көпшілік азаттықтың ақ таңы баянды болсын деп тарқасты. Қабжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, жетісу арнасы, Талдықорған. Тәуелсіздік күні қастерлі мереке. Тәуелсіздік жолында құрбан болғандарға тәу етер, елім жерім дейтін ұлт патриоттарын ұлықтар күн. 16 желтоқсан ұрпақ ұғымында да тек салтанат құру керек деген ой қалыптаспасын деп дабыл қағып жатқандар бар. Жөнақ, қазақтың рухы қалғып кетпеуі шарт. Бұл тұрғыдан алғанда өршілде намысты ұлт екенімізді айғақтаған желтоқсан оқиғасын естен шығармаған дұрыс. 1986 жылдың желтоқсанында алаңға шыққан қазақ жастарының қайсарлығы ұлт намысының қайрағы іспетті. Елімізде желтоқсан құрбандарына арналған бірнеше ескерткіш бар. Бірақ елім жерім деп жанын шүберекке түйіп алаңға шыққан, бүгінде аман есен ортамызда жүрген батыр буынның құрметіне қойылған тағзым белгілер жоқтың қасы. Ештен кеш жақсы, аптада Алакөлде ашылды стелла, жалпы желтоқсаншыларға арналған құрмет қошемет орны. Желтоқсан таңы бұл Алакөл ауданының орталығындағы тас мүсінге берілген атау. Желтоқсаншылар құрметіне орнатылған елдегі екінші стелла. Еліміз үшін армандардың асқары болған, бақыттың бастауы болған тәуелсіздік мерекесімен баршаңызды құттықтауға рұқсат етіңіздер. Қазақта айтады, тозған ел тарихын жаспен жазады, озған ел тарихын таспен жазады дейді. Жаспен жазған ел қанжылык дейді. Таспен жазған ел мәңгілік дейді. Ол
Осылай тарихи оқиға 86-ның желтоқсаны тас бетіне қашалды. Аудан атқа мінерлері тәуелсіздік туының желбіреуіне сеп болғандарға құрмет пен алғыс білдірді. Ал жоба авторы өңірдегі сәулетшілер одағының төрағасы Ермұхан Жүнісхан. Ол да тарихи сәтте алаңда болғандардың бірі. Кезінде оқудан шығып, комсомолдан шығып, қара жұмысқа жегіліп, басқа ешқандай жұмысқа алмай, сондай бір қуғын сүргінге түскенбіз. Енді бүгінде осы Алакөл ауданы 90-тар жиналып, осында міне бас қосып атыр. Осындай үлкен марапат бұл біз 90-тар үшін және балалар үшін үлкен бір маңызды оқиға, тәрбиелік маңызы бар, үлкен бір іс-шара деп ойлаймын. Алакөлде егемендікті аңсаған ата-баба мен сол жолда құрбан болғандарға құрмет ерекше. Дәлелі Даңқ аллеясындағы қуғын сүргін құрбандарына отан Ауған соғысы ардагерлеріне арналған ескерткіш. Және тәуелсіздік күнінде ашылған желтоқсан оқиғасы қатысушыларына арналған мына стела. Тәуелсіздік мәңгілік елдің тұғыры. Алакөлдегі шара салтанатты жиынмен жалғасты. Мерекеде еңбегі елеулі, ауданның дамуында белсенді азаматтарға құрмет көрсетілді. Алғашқы кезекте халық денсаулығын сақтауда табанды да қажырлы еңбегі сіңген Бақытгүл Әлібек қызы марапатталды. Медицина саласында 21 жыл еңбек еткен ақ халаттыға президенттің құрмет грамотасы табысталды. Осы биылғы жылғы пандемияға қатысты президентіміздің қолдауымен, облыс әкімінің қолдауымен және аудан әкімінің қолдауымен көптеген қиындықтарды жеңіп шықтық. Президентімізге көп-көп рахмет. Осы алдыңғы шепте жүрген медицина қызметкерлерін елеп ескеріп, міне бүгін құрмет грамотасына ие болып жатырмын. Халқымызды бүгінгі тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Халқымызға тек денсаулық тілейміз. Тағы алакөлдік 8 азамат халық алғысы медалін алды. Аймақтағы негізгі сала ауыл шаруашылығында қажырлы еңбек етіп жүргендер министрлік тарапынан келген құрмет грамоталарына ие болды. Ал Жолжанов Мұхтар Исағұлұлы Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің еңбек ардагері медалін кеудесіне тақты. Жиынға қатысушылар қатарында облыс әкімінің құрмет грамотасына ие болғандар да бар. Бірі Ләззат Махатқызы, желтоқсан оқиғасының қатысушысы. Студент халқы намысшылық алып, сондықтан біз барлық вуздардағы көбінесе студенттер пойызға отырып, Алматыға егемендік еліміз үшін, жеріміз үшін, өз халқымыздың президенті болу үшін шыққан адамбыз алаңға. Өте қуаныштымын, өте ризамын. Біз босқа шыққан жоқпыз. Біз қазақ елі қазір егеменді ел болып жатырмыз. Биыл Алакөл ауданында 7 адам құрметті азамат атанды. Қатарында алма шаруа қожалығының иесі де бар. Хасет Төлегенов егін егіп, мал өсіруді кәсіп еткен, асылдандыруды қолға алған. Жалпы аймақтың ауыл шаруашылық саласының ілгерілеуіне өзіндік еңбегі сіңген азамат. Ауданымыздың әкімі еңбегімізді бағалап, марапаттап жатыр. Ауданымыздың құрметті азаматы атағын беріп отыр. Рахмет бұл кісілерге. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Мерейіміз құтты болсын. Ел бірлігі ең асыл қасиет. Бұл алакөлдіктер ұстанымы. Нәтижесі де жемісті. Істері ілгері, табыстары толымды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Тойға тарту жасау қанымызда бар қасиет, ал тойдың тойы тәуелсіздік күні. Құрметіне биыл Алматы облысында 30 күн 30 игі іспен астасты. Тұңғыш президент күні қарсаңында басталған жаңа жылға дейін жарасымды жалғасын таппақ. Ал тізім салмақты. Әлеуметтік экономикалық маңызы бар нысандар ашылып, тұрғын үйлер қолданысқа беріліп жатыр. Үздіксіз Ақжолтай хабарларды аптасында ауқымды бағдарламаның өзіне де әрең сыйғызып жүрміз. Маңызды бір тобымен таныстыра кетелік. Талдықорғандағы коттедж қалашығының іргесі кеңіп келеді. Тәуелсіздік күнінде 120 отбасы шаңырақ тиіп шаттанды. Тәуелсіздігіміздің 29 жылдығы береке коттеджді қалашық тұрғындары үшін берекелі болды. Жылдар бойы армандаған баспаналарына қол жеткізді. Тарихи маңызы бар мереке қарсаңында шаһардағы 120 отбасы үйлі болды. Ата-бабаларымыз білектің күшімен, найзаның күшімен аңсаған тәуелсіздік мерамымыз құтты болсын. Осы екі жылда облыста
үлкен-үлкен өзгерістер болып атыр, үлкен ғимараттар салынып атыр. Оның үстіне тұрғын үйлердің қабаттары тұрып, біздің жас семьяларымыз, басқа да топтарымыз шаңыраққа ие болып жатыр. Осы бір ғана деректерге есек, 2 жылда бұрын 79 мың шаршы метр болса, биыл 131 мың шаршы метрге жетті. Келесі жылы 211 мың шаршы метрден асайын деген мақсатымыз бар. Бұл коттедждер үш бөлмелі, қала пәтерлері іспеттес заманға сай салынған. Аумағы ауқымды 120 шаршы метр. Табиғи газға қосылған, ауласы абаттандырылып, көше жарықтандырылған. Бұл тұрғын үйлердің дені кезекте тұрған азаматтарға берілді. Тұрмысы төмен, мүмкіндік шектеулі балалар ата-аналар мен көп балалы отбасыларына табысталды. Мейрам қарсаңында міне көп балалы отбасы ретінде үй алып жатырмын. Үйлеріміз құтты болсын. Мынандай жер үй алып жатырмыз. Қуаныштымыз, жылы екен, кіріп бәрін көріп жатырмыз. Осындай қуанышқа бөлеп жатқан Қазақстанымыз өрісіп, өркендей берсін. Екі қабатты баспаналар тұрғын үй жинақ банкі салымшыларына да бұйырды. Мемлекеттік қызметкерлер, бюджет саласындағы мамандар 5-10-20 бағдарламасымен үйлі болды. Солардың бірі Миятовтар отбасы. Бұл шаңырақ қаланың дамуы үшін атсалысып келеді. Отағасы мұғалім, отанасы облыстық ауруханада медбике. Жас отбасы үй кезегінде 7 жыл тұрған. Олар көптен күткен армандары тәуелсіздік мерекесінде орындалғанына қуанышты. Құдай бұйыртып, кезегім келді. Осы шаңырақ бағдарламасы бойынша үйді алып отырмын. Қазіргі кезде жас мамандарға және осы Қазақстанның жас азаматтарына көптеген қолайлы бағдарламалар жүргізіп жатыр. Мемлекетімізге мыңда бір алғыс. Осы үлкен үйдің иесі болып жатырмыз. Мында бір алғыс, Аллаға мында бір шүкір. Армандарымыз енді керемет. Қазақстанымыздың демографиясын көтеріп, көп балалы отбасы боламыз деп ойлаймыз. Мұнда бір алғыс, бүгін осы керемет бір сәтте үйдің бір игері болып отырмыз. Болашақта қала кіреберісіндегі коттеджді қалашықта тұрғын үйлер саны артпақ. Қазір 253 екі қабатты баспана құрылысы жүргізілуде. Облыс әкімдігі өкілдері мәліметінше жыл соңына дейін тағы 133 тұрғын үйді халық игілігіне қолданысқа беру жоспарланған. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Айтулы күнде ілеліктерде айрықша қуанышқа бөленді. 130 отбасы баспаналы болды. Боралдай кентіндегі Водник ықшамауданындағы көп қабатты үйлерден пәтер алды. Олардың дені 5-10-20 және 7-20-25 мемлекеттік бағдарламаларының шарапатын көріп отыр. Қуанышты қосарлап, дәл осы күні Түймебаев орта мектебіндегі жаңа жапсар жай ғимаратта көп игілігіне өтті. Іле облыстағы Раудан мегаполис маңында орналасқан, көшіп келушілер көп, халқы жыл санап артып келеді. Ресми статистикаға сүйенсе, қазір 215 мыңнан астам адам тұрады. Сәйкесінше тұрғындарды баспанамен қамту қажет. Бұл мәселені шешуге жергілікті билік нұрлы жер 5-10-20 және 7-20-25 сияқты мемлекеттік бағдарламаларды арқау етіп отыр. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне 60 пәтерлі үй берілді. Бүгін Боралдай ауылдық кент округындағы мердігеріміз Туазар 130 пәтер салынды, соның 61 пәтері шаңырақ бағдарламасы аясында 5-10-20 бағдарламасымен үй кілттерін алайын деп отыр. Ол азаматтар бізде кезекте тұр, және тұрғын үй жинақ банкісі арқылы шаңырақ бағдарламасы бойында осы өздерінің платежспособность есептерін алып, бүгінгі таңда мына кілт иесіне ие болып отыр. Жаңа қонысқа кіріп, отбасымен қуанғанның бірі Фарида Есенгелді қыза. Көп балалы ана, мұғалім болып еңбек етеді. Ері мүгедек, үйелмелі-сүйелмелі 4 перзентімен 16 жыл пәтер жалдап келген. 5 жыл бұрын тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы үй кезегіне тұрыпты. Сабақ дене сәтімен деп, тәуелсіздік мерекесі қарсаңында баспаналы болды. Нұрлы жер бағыты бойынша шаңырақ бағдарламасынан мынандай үлкен қонысқа 2 бөлмелі пәтер иесі атанып жатырмын. Міне кілтім. Рахмет. Мына 3 ұлым, 1 қызым бар. Еліміз егемендік алмаса осындай жағдайға жетер ме едік? Осындай баспаналы болар ме едік? Алғысым шексіз. Бүгінде іле аймағында 4 мыңға жуық адам үй кезегінде тұр. Басым бөлігі әлжуаз топ санатына жатады. Жалпы ауданда биыл 50 мың шаршы метрден астам тұрғын үй салынып, пайдалануға берілді. Жергілікті билік бұл бағытта келер жылы да жалпы көлемі 60 мың шаршы метр болатын көп қабатты және жеке үй салуды жоспарлап отыр. Боралдай кентінде осы компаниямен жалпы ендігі жылы осы қалашықта тағы да 3 көп қабатты үй бой көтереді. Ол жақта 110 пәтері болады.
Бұжақта өкіметтен 90 миллион қаражаттай жаңағы кәрі жүйесі жылуына, суына жаңағы бөлінген, ол бәрі түгел дайын, енді тек қана үйінің құрылысы болады. Ендігі жылы тағы да сонымен бірге қазір жобалық смета құжаттары дайындалып, біз 3-9 қабатты 72 пәтерлі үй, 1-60 пәтерлі ол Өтеген Батыр аудан орталығында жоспар түрінде жаңағы құжаттары біткеннен кейін қаражат бөлініп, сол жақта да үй құрылысы басталады. Сондай-ақ жеке кәсіпкерлер қаражатымен де баспаналар тұрғызылмақ. Өтеген Батыр кентінде эталон компаниясы 10 гектар жерге 100 коттедж қалашығының құрылысын бастайды. Бұл үйлер мемлекет басшысы тапсырмасына сай 5-10-20, 7-20-25 бағдарламасымен беріледі. Мен бақытты жандардың бірімін. Себебі менің алдында менің үйім, жаңа үйім. Және бұл үйге мен осы мемлекетіміздің бағдарламалары аясында қол жеткіздім. Мен жас мамамын. 4 жылдан бері кезекте тұрмын. Және де 7-20-25 бағдарламасы аясында осы кереметтей күні, яғни тәуелсіздік күні осы үйге қол жеткізіп отырмын. Құрылыс ауданның білім беру саласында да қарқынды жүріп жатыр. Атап айтқанда, 3 ауысымды мектептерді жоюға бағытталған қазір аймақта 19 мектеп 3 ауысыммен оқиды. Бұл мәселені шешуде тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Түймебаев ауылында 300 орындық жапсаржай қолданысқа берілді. Біздің ауданымызда жылда 3,5 мыңға бала келіп отыр, қосылып, сол себептен осы баламыздың саны үнемі өсіп отыр. Сол себептен бізде 3 ауысымдық мектептердің жою туралы жоспар құрылған. Соңғы 7 жылдың ішінде ауданымызда 20 жаңа мектеп ғимараты салынды, және 3 жапсаржай салынып отыр. Оның біреуі міне бүгінгі 19-ші мектептің 300 орындыққа арналған жапсаржайы. Тағы да жоспарланып отырған 7 мектебіміз бар, салынып отырған, оның 4-теуі 21-ші жылдың 1-ші қыркүйегінде ашылуға жоспарланып отыр. Тағы да 3-теуі 21-ші жылдың 90 айында ашылады деп, неге беріледі деп жоспарланып күтудеміз. Жаңа ғимарат заман талабына сай спорт зал, асхана, акт зал, кітапхана, ұл-қыздарды еңбекке баулу үшін арнайы кабинеттер жасақталған, әр кабинет пәнге сай жабдықталған. Жалпы Ащыбұлақ ауылдық округінде 8 мектеп бар. Іле ауданындағы саны 48, барлығында 62 мыңнан астам бала оқиды. Жазира Исаева, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Шекара шебі нығайып келеді. Тәуелсіздік күнінде Райымбек ауданы бойынша бірнеше қуанышты жағдайлар тіркелді. Қызыл шекара Жамбыл ауылдарына көптен күткен сапалы ауыз су берілді. Қақпақта дәрігерлік амбулатория ашылды. Сарыбастауда су жаңа балабақша қолданысқа өтті. Шалғай ауыл жұртын шаттандырған жаңалықтарды Құрманжан Қасымжанұлы көріп қайтты. Тәуелсіздік бұл әр қазақ баласының баға жетпес басты байлығы. Азаттыққа жету жолында халқымыз ғасырлар бойы күресіп, жан алып, жан берді, мың өліп, мың тірілді. Міне бүгін төрт құбыласы түгел іргелі елге айналдық. Осынау айтулы мерекеге орай Нарынқұлдық ағайынның қуанышы еселенді. Аспантаудың аясындағы бірқанша елді мекенде сапалы ауыз су беріліп, тағы бірқанша әлеуметтік нысан ел игілігі үшін есік ашты. Бұл күні шекараның шебінде орналасқан Қызыл шекара ауылы тұрғындарының қуанышында шек болмады. Ауылға сапалы ауыз су келді. Кеңес кезіндегі ескі желі тоқырау жылдары тозып кеткен. Сонымен тұрғындар әр жерден құдық қазып, арбалап су тасып ішіпті. Енді міне биыл жұмыспен қамту жол картасының игілігін көрді. 297 миллион теңге ақша қаралып, осы ауыз су жүйесіне 9 шақырым жерге су жүйесі тартылды. 82 құдық орнатылды. 200 кубтан 400 кубқа резервуар қойылды. 1800-ден астам халық тұрады. Су толық қамтып отыр. Ауыл тұрғыны Алмагүл Мұсабаева бұл күнді 30 жыл күттік дейді. Шүмектен сарқырап ағып тұрған сапалы ауыз суды көргенде қуанышында шек болмапты. Енді талай арбаның дөңгелегін өз қолымен тоздырған қиын күндер тек естелікке айналды. Суымыз да тоқтамасын, өміріміз де тоқтамасын, су тіршілік көзі, сусыз адамға өмір жоқ екенін бәрімізге таныс, біліс. Сондықтан мына таза суға жетпейді, күнде үйден даладан тасығанша далаға да шықпайтын болды. Үйіміздің температурасы да жақсы, ыстық суда, суық суда, өзіміздің жағдайымызға байланысты бәрін қосып алдық. Рахметіміз шексіз. Байынқұлдың бойындағы Жамбыл ауылында өмірі ауыз су жүйесі болмаған. Тұрғындар тіршілік нәрін өзеннен тасып, немесе құдықтан алып күнгешіп келген. Бұл күні Жамбылдық ағайын ішінде ақ түйенің қарны жарылды. Шүмектен аққан тұнықпен тұңғыш рет шөл басты. Біз суды мойынға әкішпен іліп, суды өзеннен тартып, емесе тәшкімен тартып ішіп келсек, бүгінгі күні міне халқымызға шүмекпен енді үйден су ішетін болдық. Қандай қуаныш, қандай береке. Ел жұртымыз аман болсын, тәуелсіздігіміз
мейрамы құтты болсын. Осы уақытқа дейін ауысу жүйесі болмаған. Осы 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 370 миллион теңге бөлініп, бүгінгі таңда 14 жарым шақырымға ауыл ішіне ауысу жасалынды. Халық ел игілігіне үшін ауысу толығымен қосылды. Мемлекеттің басты байлығы халық болса, халықтың басты байлығы денсаулық. Осыған дейін Қақпақ ауылына да бір дәрігерлік амбулатория ауадай қажет еді. Өткен жылы облыс әкімінің қолдауымен жаңа нысанның іргетасы қаланды. Аумағы ат шаптырым мекемеге 343 миллион теңге қаржы қарастырылып, материалдық базасы да түгел жаңғырды. Міне бүгін тәуелсіздік күніне орай ел игілігіне беріліп, ақ халаттылар мен ауылдық ағайын арқа жарқа болды. Біздің жарты ғасырдан уақыт, көп уақыт тосқан қуанышымыз міне бүгін орындалды. Дәрігерге қаралу, жаңа компьютерменен узиға жіберу, тағы да басқадай диагностикалық тексерулерге жіберуге қазір ауданға жібереміз. Өзімізде біраз жұмыстарды өзімізден атқаратын болдық қазір міне жаңа ғимараттың арқасында. Арбер сабылды, қалаға жүрді, ауданға барып жүрді. Қазір енді Құдайға шүкір қазіргі жағдайға байланысты енді осы көп нәрселер денсаулықтың адамның денсаулығына байланысты ғой, денсаулық зор байлық дейді. Соның арқасында қазіргі енді мына емхана барлық жағдайға жауап береді деген ойдамын. Мұнда заман талабына сай қажетті құрал сайман жетерлік. Дәрігер, акушер, фельдшер, тіс дәрігері және лаборанттар жұмыс істейді. 15 штат ашылған. Мұндай қолайлы жағдай тұрғанда тіпті пандемияға да дес бермейміз дейді ақ халаттылар. Заманауи технологияға сай қазір міне бізде көп деген жағы аппараттар әкеп қойды, стоматологтың несі бар, одан кейін жағы көп деген компьютермен интернеті бар, суы бар, халыққа бұл өте жақсы. Осында жақсы оборудование, осында жақсы амбулаторияның несінде пандемияны жеңеміз деген ойдамыз. Мұндай мерекеде балаларға сыйлық жасамай болсын ба? Сарбастау ауылында 50 орындық бөбекжай балабақшасы бүлдіршіндерге есік ашты. Қосқабатты нысан кеңес кезінде жұмыс істеп, кейін жабылып қалған екен. Енді міне қайта жаңғырып, сәулеті келіскен еңселі ғимарат ел игілігіне берілді. Енді бұрын балалар бұл уақытқа дейін ешқандай балабақша болмады. Бәрі балалар үйінде болды. Енді осы жерде балалар осында болады, тәрбиеленеді осы жерден. Біздің болашақ па бала деген. Осындай дүниеге қазір бүткіл ауыл қуанып, ауыл қуаныштарын білдіріп жатыр қазір. Ал аудан бойынша тышқан жылдың соңына дейін тиянақ табатын шаруалар тағы да жоқ емес. Жыл соңына дейін Саржаз ауылындағы 140 орындық балабақша күрделі жөндеуден өтіп пайдалануға беріледі. Қарасаз ауылындағы мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтті. Мұқағали Мақатаевтың мемориалдық музейі күрделі жөндеуден өтті. Сонымен қатар Саржаз ауылындағы, Ақпейіт ауылындағы ауыз су құрылыс жұмыстарын, Тұзкөл ауылындағы кішігірім ауыз су жұмыстарын аяқтадық. Осының барлығы халық игілігіне биыл пайдалануға берілетін болады. Тәуелсіздік күніне орайластырған шара соңы аудандық мәдениет үйіндегі салтанатты марапаттау рәсімімен түйінделді. Мұнда қайта түлеген жас ауданның өркендеу жолында аянбай тер төккен 30-ға жуық сала маманы мен еңбек ардагерлеріне алғыс хаттар табыс етілді. Арасында президент пен облыс әкімінің құрмет грамотасына ие болып, ауданның құрметті азаматы атанғандар да бар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Аптада шашу көп шашылды. Қапшағайда 30 отбасы жаңа баспанаға қоныстанды. Кеген ауданы Жылсай ауылындағы мектеп жаңартылды. Қарасай ауданындағы Береке ауылында мәдениет үйі ел игілігіне өтті. Мемлекеттік бағдарламалар сеп. Ал сарқандықтар тіптен жарады. Ел болып қаражат жинап, Кәкімжан Қазыбаев атындағы ауылда 50 орындық бастауыш мектеп салып берді. Қысқасы, уақыт аз, көрсетер жақсы жаңалығымыз көп. Тағы бір тобын қысқа нұсқа шолып өтелік. Тәуелсіздік күні мерекесіне кегендіктердің тартуы жаңартылған білім ошағы болды. Жылсай ауылындағы Майлы Орманов атындағы мектеп күрделі жөндеуден өтіп, шәкірттерге есігін қайта ашты. 320 орынды нысан жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жасалған. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 421 миллион теңге қаржы бөлінді. Енді өте қуаныштымыз мына бүгінгі шара өз деңгейінде осы көпшіліктің ауыл жұртшылығын күткен қуанышы. 45 жылдан кейін мектебіміз жаңарып, жасарып, жаңа кемелденіп отыр. Осы қуанышты барлық аудан әкімдігі келіп бөлісіп, қазіргі карантин талаптарына сәйкес, қазіргі
біраз өте көп адам жинамай осында өткізуге тура келді. Ауыл үшін үлкен қуаныш. Мектебімізде қазір 280 бала білім алуда, және шағын орталығымыз бар. Осы жалпы 300 бала білім алып тәрбие алып жатыр. Жалпы өте қуаныштымыз. Енді білім ұрпағымыз көп болсын. Дәл осы күні қуаныш еселене түсті. Мектептің салтанатты ашылуында аудан басшысы білім мекемесіне 5 компьютер мен шағын автобус сыйға тартты. Су жаңа білім ошағы Сарқан ауданында да ел игілігіне берілді. Кәкімжан Қазыбаев ауылындағы нысан 50 орындық. Енді ауылдың 20-дан аса бастауыш сынып оқушылары заманауи жарық жылы осы жерде оқитын болады. Бұған дейін ауыл балалары мектеп секілді жасақталған ескі шағын үйде оқытылып келген еді. Тәуелсіздік тойына ауыл азаматтары тамаша тарту жасады. Көп болып жұмылып, тұрғындар қаржы жинап, небәрі 1,5 жылдың ішінде ғимаратты салып аяқтапты. Бүгін міне ауылымызда үлкен мереке қуаныш болып жатыр. Мереке қарсаңына қарай жаңа мектебіміз ашылып жатыр. Өзім 4 баланың анасымын. 2 балам сол ескі мектептен оқып кетті. Қазір 2 балам мына жаңа мектепте оқып жатыр. Балаларымыз осы жаңа мектептен жақсы оқып, мұғалімдеріміз жақсы тәлім тәрбие беріп, жақсы оқушы болып шыққанға тілектеспіз. Жаңа ғимараттың іші бар талапқа сай жабдықталған. Оқытуға қажетті құрал жабдықтар жаңадан сатып алынды. Балалар қауіпсіздігі үшін мұнда бейне камераларда орнатылған. Аптада қарасайлықтар да қуанышқа кенелді. Береке ауылында ширек ғасырдан аса уақыт қараусыз қалған мәдениет үйі қайта жаңғырды. Оған жұмыспен қамтудың жол картасы негіз. Мемлекеттік бағдарлама шапағатын енді ауыл тұрғындары көреді. Берекеліктер әр мерекені сән салтанатпен осында өткізеді. Зәулім сарайдай ғимарат 726 миллион теңгеге күрделі жөндеуден өтіп отыр. Қапшағайлық 30 отбасыда тәуелсіздік күні үйлі болды. Олардың алды 5-10 жылдап үй кезегін тосқандар. Енді міне шаңырақ шаттығына шаңырақ бағдарламасы аясында кенеліп отыр. Бірі Индира Әбілтаева. Үйлі болып жатырмыз. Өте рахмет әкім, қала әкіміне. Барлығыңызға бақыт тілеймін. Осы шаңырақ бағдарламасы арқылы алып жатырмыз. Әкімнің первоначальный взнос дейді ғой, соның жарты ақшасын төлеп беріп жатыр үкімет. Жалпы Қапшағайда қазіргі күні 3092 адам баспана кезегінде тұр. Келер жылы тағы қос көпқабатты тұрғын үй салынады. Осылайша алдағы 5 жылда қажеттілік толық орындалмақ. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Ел саулығына қызмет еткей, Талдықорғандағы облыстық аурухана заманауи медициналық қондырғылармен қуаттана түсті. Аптада денсаулық мекемесіне компьютерлік томография аппараты алдырылды. Ұжым 2 жыл күткен еді. Пандемия кезінде маңызды қондырғы жоқтығынан науқастарды әрі-бері тасып әбігерленген болатын. Енді өздерінде бар. Бастысы ескі томографтардан озық рентген сәулесі қауіпсіз технология санатында. Бұл соңғы үлгідегі компьютерлік томография. Аталған құрылғы адамдардың қан тамыр жүйесіндегі өзгерісті, бас сүйек миының жарақаты мен жарақатталғаннан кейінгі жағдайын бақылауға мүмкіндік береді. Бұған қоса инфаркт пен инсультті, инфекциялық қабыну процестерін алдын алуға, қатерлі және қатерсіз ісіктерді анықтауға көмектеседі. Ерекшелігі зиянды сәулелердің аздығы. Мамандардың айтуынша, аппарат күніне 50-ден 80 адамға дейін қызмет көрсетуге қауқарлы. Біздің ауруханаға облыстың кез келген тұрғыны келіп компьютерлік томография өте алады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруы бар адамдар немесе денсаулығына байланысты жеңілдіктері бар азаматтарға тегін қызмет көрсетіледі. Ал міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға тіркелмегендер ақылы өтеді. Жалпы біз тәулік бойы демалыссыз 7 күн жұмыс істейміз. Қызметіміз кез келген уақытта қол жетімді. Қауіпті аурулардың алдын алуға септесетін аппарат құны 400 миллион теңгеден асады. Медициналық құрылғы облыс әкімдігі қолдауымен сатып алынған. Бұл болашақта ауруларды ерте анықтап, дер кезінде медициналық көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Бұрында бізде 2007 жылы компьютерлік томограф. Ал алтақ срезный болса, мысалы бұл не только болған, бізде инсультное отделениеміз бар. Соған өте қажет аппарат болған. Сондықтан осыны міне бүгін қосып отырған бізде алғысымыз шексіз. Осыған демеушілік жасап, осыған қолдау көрсеткен әкімшілікке де, жоғары жақтағы Минздравымызға, облздравымызға барлықтарына рахмет айтамыз. Кислородный станциямыз где-то 84 миллионға
Енді өздеріңіз ойлаңыздар, егер бұрын баллонмен таситын болсақ, қазір біз әрбір жерге 100 точкаға осындай кислородты қойып қойдық. Қазір деген ол енді сондықтан мынау Құдай бетін арасын, екінші балына деп жатыр, оны болмай ақта қойсын, бола қалған жағдайда біз толық мүмкіншілігімізбен мынандай заманауи құрылғылармен елдерді емдеп шығамыз деген ойдамыз. Жалпы облыстық аурухана 260 орында. Аталған денсаулық сақтау мекемесі коронавирустың алғашқы толқынында тоқтаусыз жұмыс істеді. Нәтижесінде 2700 адамды қауіпті вирустан айықтырған. Қазір эпидемиологиялық ахуал тұрақталғалы бері мамандар қалыпты режимге көшкен. Мадина Берқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Қол жетімді терапия Жамбыл ауданында оңалту орталығы ашылды. Қамқорлық деп аталады. Қимыл қозғалысында физиологиялық дамуында ақауы бар балаларды дамытуға арналған әлеуметтік жоба игі іске Рақым қайырымдылық қоры мен Алматы облысының әкімдігі бірлесе ұйытқы болды. Мекемеде 30 маман бар, олар айына 50, жылына 600 баланы сауықтыруға мүмкіндіктері көкжиегін кеңітуге тер төкпек. Олар өз тәжірибесінде иппотерапия, арт-терапия, емдік физкультура, емдік массаж сынды тағы басқа әдіс-тәсілдерді қолданбақшы. Жамбыл ауданымызда, Ұзынағаш ауылымызда, үйіміздің қасында су тегін оңалту орталығы ашылып отыр. Үздіксіз оңалту жұмыстарымен, мамандардың көмегімен балапандар алғашқы қадам жасауға мүмкіндік алады. Ауданымыздағы ерекше балалар бар ата-аналардың атынан, жеке жанұямыздың атынан ерекше алғысымды білдіргім келеді. Қазақта ұл шаңырақ қуаты, қыз шаңырақ шуағы саналған. Тәуелсіздік күнінде ел қуаты да шуағы да арта түсті. Тек Жетісу жерінде бір күнде 150 бала жарық дүние есігін ашты. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына қадам басқан елеулі сәтте туған нәрестелерде сыйлықсыз қалған жоқ. Ел тәуелсіздігіне 30 жыл атты айрықша белгісі бар көрпешелерге оранды. Олардың оны талдықорғандық. Биыл пандемияға қарамастан облыста бала туу жоғары дейді мамандар. Облыс орталығында былтыр 6050 бала туыпты. Биыл бұйыртса жыл соңында 7000-нан асатын көрінеді. Назгүл Ерғалиева 35 жаста. Көп балалана, 4 қыз, 2 ұлы бар. Тәуелсіздік күні 7-ші сәбиін дүниеге әкелді. Ол Сарқан ауданынан облыс орталығына портал арқылы ауысыпты. Біздің түсірілім тобы барған сәттен жарты сағат бұрын ғана сәбиі дүниеге келген. Балаларымыз бақытты болсын осы өмірде. Кішкентай сәбилер көп келе берсін дүниеге. Бүгінгі тәуелсіздік мерекесімен барлықтарымыз құттықтаймын. Рахмет. Шара аясында облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы бүгін босанған аналардың хал-ахуалын білді. Гүл шоқтарын берді, ізгі тілегін арнады. Тұғырлы тәуелсіздіктің ертеңі осы сәбилер екеніне тоқталды. Ішкі саясат басқармасы бар, қалалық әкімдік бар. Осы Алматы облысы бойынша бүгін қанша бала дүниеге келеді, солардың бәрін мына мереке мен тәуелсіздік күні мен құттықтап жатырмыз. Себебі бұлар тәуелсіздіктің жаңағы тәуелсіз күні, тәуелсіздіктің болашақта жаңа құрдастары болатын азаматтар, біздің мемлекетімізді алға жылжытатын азаматтар болады. Мына дүниеге келген балалардың аспаны ашық болсын, бейбіт заман болсын, тыныштық болсын. Ана мен баланың өмірін бірінші қоятын ақ халаттылардың да еңбегі орасан. Қазіргі таңда облыстық перинаталдық перзентханада 34 дәрігер қызмет етеді. Олар биылғы жылы 7000-ға жуық ананы босандырған. Медет Жұмабай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы тәуелсіздігіміз баянды, ел жұртымыз аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.